қайырлы күн, басты ақпарат арнауы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Қазақстан сонау кеңес кезінен келе жатқан әскери техниканы жөндеп, сыртқа сатпақ, ал жөндеуге келмейтіндерін жояды. Бұл ел ішінде қару-жарақтың көлеңкелі айналымының алдын алу үшін қажет. Еліміздің қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бейбіт Атамқұлов осылай деп мәлімдеді. Жиында қорғаныс өнеркәсібі және мемлекеттік қорғаныстық тапсырыс туралы және кейбір заң актілеріне қорғаныс және аэроғарыш қызметі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы таныстырылды. Онда белгілі болғандай, өз ғалымдарымызға мемлекет қорғаныс тапсырысы бойынша жұмыс істеу мүмкіндігі бермек. Сонымен қатар елімізде қорғаныс өнеркәсіп кешенін дамыту қорын құру көзделіп отыр. Жұмыс тобы заң жобасын талқылауды жалғастырады. Благодаря вот созданию министерства. Министрліктің құрылуының арқасында біз әскери маңызды өнімдердің экспортын 2 есе, яғни 100%-ға ұлғайттық. Өнеркәсіптік өндіріс көлемі 14%-ға артты. Жекеменшік инвесторлар көбейді. Біз пайдаланылмайтын мүлікке иелік ету құқығын 2 кезеңмен іске асыруды ұсынып отырмыз. Біріншісінде министрлікке пайдаланылмайтын әскери мүлікке билік ету құзыретін бекіту ұсынылады. Екінші кезеңде бюджеттік комиссия шарттарын мақұлдап, қаржы бөлінген жағдайда әскери бөлімдерде сақталып тұрған техникадан босату шарасы қамтылады. Қазір үлкен тірлік істеп жатыр. Ол біздің өзіміздің отанымызда, өзіміздің жерімізде, өзіміз қару-жарақ шығарамыз, жағы басқа да нәрсе шығарамыз. Ол өзімізге мынау бөлінген ақша қайтып өзімізге келеді. Ол елімізге жұмыс табылар жастарға солай. Сол себептен қазіргі осы бүгінгі жұмыс тобы көп әңгіме шешілді. Қарулы күштерінің генералдары бұл жерде. Семейде жолаушылар автобусынан өрт шықты. Оқыс оқиға кеше Қасқарайған шақта болған. 30 жылдан бері қолданыста жүрген ман автобусының қозғалтқышынан шыққан түтінді дер кезінде байқаған жүргізуші дереу бағытын өзгертіп бірден автопаркке тартқан. Алайда жолда өрт өрши түскендіктен жүргізуші мен кондуктор өрт сөндіру қызметіне хабар берген. Тілсіз жауды ауыздықтауға 2 арнайы техника мен өрт сөндіру қызметінің 7 адамынан тұратын жеке құрамы жұмылдырылған. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Шымкенттегі қоғамдық көліктер жаңартылады. Әрі оларға электронды билет жүйесі енгізіледі. Сондай-ақ жолаушылар үшін автобустың қандай бағытта және қай аялдамада тұратынын көрсететін мобильді қосымша іске қосылады. Бұл туралы шаһарда өткен халықаралық форумда айтылды. Жиынға Ресей, Беларусь, Өзбекстан және Қытайдың автобус шығаратын зауыттарының өкілдері қатысты. Олар өнімдерін көпшілікке таныстырып, өзара пікір алмасты. Жалпы Шымкентте 26 көлік компаниясы 70 бағытта тұрғындарды тасымалдаумен айналысады. Дегенмен бұл халық саны күн санап артып келе жатқан қала үшін әлі де аз, дейді Юж Автотранс қауымдастығының басшысы. Биыл 2018 жылы құдай қаласа қалаға жаңа автобустар келетін деген үміт бар. 60-70% автобустардың бәрін біз жаңартуымыз керек. 75% бар. Қанша пайыз? Енді мысалы күніне біз 1000 автобус шығаратын болсақ, енді қаланың өзіңіздер білесіздер, қаланың шеңбері квадратын өзіп кетті ғой. Деді тағы да бір 150-200 автобустар қосу керек. Жамбыл облысында қымыз өндірісі бойынша тұңғыш кооперация құрылды, бірақ жаңа ұжымның жұмысы әзірге жүрмей тұр. Қолда жылқы малының тұқымы жеткілікті, шикізат бар, өнімге сұраныс та жоғары. Тек шаруалар қымызды кең көлемде өндіре алмай отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап көрді. Жуал ауданындағы мына ауыл халқының 70%-ға жуығы қымыз өндірумен айналысады. Мұнда әр үй кемінде 4-5 жыл құстайды. Тұрғындар бұл іске машықтанып, кәдімгі кәсіби маман болып алған. Ал осы елді мекенде жасалатын ұлттық сусын өңірде брендке айналған. Біздің ауылымыз жылқы малын ұстауға өте машықтанған, жайылымымыз кең, бәріміз жылқы малын ұстаудың қыр-сырын білеміз. Енді біздің жеке-жеке емес кең көлемде бірігіп кооперация ашсақ деген ойымыз бар. Кооперация құрғанға тіркеліп қойдық. Жұрт мал басын тағы да көбейтіп, қымыз өндіруді қолға аламыз деп кооперацияға бірікті. Оған бүгінгі күні 28 адам тіркелген. Қымыз жағы дебек оған кейін болмады. Ойбай кейін ет бордақлау, сиыр, сау, сүт мағанасына кетіп қалды да бұл қымыз жағы аталмай қалды. О жағынан жаңағы, өкімет жағынан жаңағы немене болмады да, қолда болмады ешқандай. Араларынан бастапқыда бие сүтін қабылдап, цех ашатын кәсіпкерде табылған. Жеңілдетілген несие аламыз деп құжаттарын да әзірлеген. Айтуларынша, бар шаруа өндіріске қажетті қондырғылардың мемлекет тарапынан субсидияланбауына келіп тіреліп тұр. Қымыз шығаратын оборудованиесі 20 миллион тұрады. Оны субсидирование болмаса, субсидиясы болмаса, бізге оны өндеу, шығару және шығарып сату
бізге тиімсіз болады. Жоба бәрі дайын, бірақ там оборудование алайын десек, бізге субсидия беру мәселесі қиындап тұр. Қазір сүт бағытында, ет бағытында несиелер беріліп отыр. Ал алайда қымыз бағытында былтыр несие болған жоқ. Оның енді ауыл шаруашылығы басқармасындағы тараптар қымыз бағытында өңдеуші өнеркәсіптің жоқтығымен түсіндірді. Біз енді әкімшілік тарапынан қазіргі кезде ұсыныс тастап отырмыз. Енді ол кісілер қолдап ережені бекітіп, осы 2018 жылдың тарапынан енгізсе, қымыз өңдеу өндірісі жолға қойылады. Өрісі кең таулы өлке жыл құстауға ыңғайлы. Нағыз бизнестің көзі осы дейді жергілікті жұрт. Сондықтан бірнеше жылдан бері жоспарлап келеді. Бірақ өкінішке орай, қымыз бағытында құрылған кооперация қазір амалсыз сүт бағытында жұмыс істеуге көшкен. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Нахатіллә, Жамбыл облысы, Хабар 24. Жалпы елімізде жеке қымыз өндірісі үшін қарастырылған арнайы жеңілдіктер бар ма? Біз бұл сұрақты ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдеріне қойған едік. Есть правила, правила субсидирования животноводства. Мал шаруашылығын субсидиялаудың талаптары мен ережелері бар. Былтыр жылқы шаруашылығын субсидиялауға жергілікті және республикалық бюджеттен 1 миллиард 255 миллион теңге бөлінді. Оның 582 миллионы қымыз өндірісіне жұмсалды. Ауыл шаруашылығы өндірушілерін қолдау мақсатында инвест субсидиялау және несиелік бағдарламалар қарастырылған. Олар арқылы қажетті қондырғыларға қол жеткізуге болады. Бірақ талаптарды ескеру керек. Мәселен, қымыз өндірісімен айналысқысы келгендер ауыл шаруашылығы басқармаларына барып, тиісті талаптармен танысуларына болады. Елімізде халықты көмірмен қамтамасыз етуге қатысты жағдай тұрақты. Қазақстанның бірде-бір өңірінде қатты өтін тапшы емес. Ешқандай дүрлігі жоқ. Бүгін Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі осындай мәлімдеме жасады. Мамандар қазір әлеуметтік желілер арқылы көшедегі ұзын сонар кезектер және жүк машиналарының таласы жөнінде тарап жатқан бейне жазбалар жалған және тап қазіргі таңдағы жағдайға сай келмейтінін айтады. Бүгінде еліміздің энергетика министрлігі облыс әкімдерімен және Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясымен бірлесіп өңірлерге көмір жеткізуді өлік бойы жіті назарда ұстап отыр. Тоғытыра аймақтардағы көмір мәселесі қатаң бақылауда тұр. Соңғы деректерге сәйкес, күні кешеге дейін аралықта өндірілген көмір көлемі 8,6 миллион тоннаға жеткен. Жахан жаңалықтары. Түрік әскери әуе күштерінің ұшақтары Сириядағы Африн қаласына шабуыл жасады. Шаһардың денсаулық сақтау бөлімінің дерегінше әуе соққысынан 3 бейбіт тұрғын қаза тапқан. 10 күн ішінде 86 адам оққа ұшып, тағы 198-і жарақат алған. Африн қаласындағы гуманитарлық жағдай күннен күнге ауырлап барады. Ауруханаларға жарақатпен түскендер саны да күн сайын артып келеді. Ал дәрі-дәрмек пен басқа да қажетті заттар жетіспей жатыр. Түркия 1,5 миллион күрттер тұрып жатқан Африн ауданындағы әскери операцияны 20-ші қаңтарда бастады. Негізінде ресми Анкара күрттердің халықтық өзін-өзі қорғау күштерін лаңкестік құрама деп санайды. Венесуэла үкіметі мен оппозиция Доминикан Республикасында жүргізілген келіссөздерде ешқандай келісімге келе алмады. Бұл туралы оппозиция өкілі мәлімдеді. Сөйтіп, бұған дейін елдің байланыс және ақпарат министрінің қос тараптың алдын ала уағдаластыққа қол жеткізілгені туралы мәлімдемесін жоққа шығарды. Ал келіссөздің келесі кезеңі кейінге айналды, қалдырылды. Ондағы басты тақырыптың бірі елдегі президенттік сайлау. Бұған дейін үкімет елдегі басты саяси доданы сәуірдің 30-ына дейін өткізуді жоспарлаған. Бірақ оппозиция бұған үзілді-кесілді қарсы. Қазір ешқандай келісім шартқа қол қойылған жоқ. Кей мәселелер бойынша ілгерілеу байқалғанмен көптеген маңызды жайттарды әлі де талқылап, көбісі атқаруымыз қажет. Латын Америкасының бірқатар аумағында күн райы күрт нашарлап, табиғаттың тосын мінезінен әсіресе Боливия елі едәуір зардап шекті. Су тасқыны елдегі екі провинцияны әбігерге салып жатыр. Толассыз жауған жауын шашын салдарынан бір тәуліктің ішінде өзендер арнасынан асып, жүздеген тұрғын үйді су басты. Алдын ала дерек бойынша 40 шақты отбасы баспанасыз қалған. Жергілікті тұрғындар мал мүліктерін судан құтқарып әлек. Әзірге қаза тапқандар туралы дерек жарияланған жоқ. Америкалық SpaceX компаниясы Falcon 9 зымыран тасығышын Флорида штатындағы айлақтан әуеге аттандырды. Онымен бірге Гавсат бір жерсерігі ұшырылды. Жерсерік Люксембург билігіне қарасты кәсіпорынға тиесілі. Мақсаты билікке және әскерилерге қажет ақпараты арнайы канал арқылы жеткізу. Салмағы 4 тонналық құрылғы ғарыш кеңістігінде 15 жыл тұрақтауы тиіс. Аппараты Люксембургтан басқа қандай елдердің қолданатыны әзірге жарияланған жоқ. Еске сала кетейік, Falcon 9 былтыр әскери ғарыштық барлау басқармасының
өзінің жерсергін орбитаға алып шыққан болатын. Ал оны қайтадан ұшыру үшін жерге қайтару жоспарда жоқ. 31 қаңтар күні Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалығының межелі мерзімі аяқталды. Бейбітшілік сүйетін біздің еліміз жаһандық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге және әлемдік тұрақтылықты сақтауға өзіндік үлесін қосты. Әсіресе президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ядролық қарусыз әлем құру жөніндегі батыл бастамасы халықаралық қауымдастық тарапынан қызу қолдау тапты. Ядролық қаруды таратпау және қарусыздандыру мәселелері бойынша халықаралық парламентарийлер тобының жаһандық үйлестірушісі Алин Вир Қазақстан президентінің Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінде көтерген бастамасын құптап, қуаттап отыр. Вер бейбітшілік бесігі атанған қазақ елінің ядролық қарусыз жолы өзгелерге үлгі бола алатынын атап өтті. Қазақстанның келіссөздер жүргізу бойынша жақсы тәжірибесі бар және ол жаппай қырып жоятын қаруды таратпау ісінде кеңінен қолданыла алады. Елдеріңіз АқШ пен Солтүстік Корея арасында келіспеушіліктерді шешудің бір жолын ұсына алады. Сондай-ақ президент Назарбаевтың әлем 21 ғасыр манифестінде милитаризм адамдардың санасында тереңде еніп, халықтың қолында 1 миллиардтан астам атыс қаруы бар екендігі, ал одан мыңдаған адам көз жұматындығы айтылған. Және мен адамзатқа демилитаризациялау жағына батыл қадам жасау қажеттігін қолдаймын. Қазақстан прокуратурасының делегациясы грузиялық әріптестерімен тәжірибе алмасу және сотталғандардың құқығын қорғау бойынша ынтымақтастықты кеңейту мәселесін талқылады. Сондай-ақ Тбилисиде білім және ғылым министрлігі өкілдері жергілікті денсаулық сақтау министрлігіне қарасты әлеуметтік қызмет көрсету агенттігінің өкілдерімен кездесу өткізді. Конечно, за последние годы Грузия достигла очень... Грузия соңғы жылдары институцияландыру саласында елеулі жетістіктерге қол жеткізді. Көп жұмыс атқарылды. Екі елдің жер аумағы әртүрлі екенін түсінікті. Мысалы, кәмелеттік жасқа толмағандардың саны біздің мемлекетте Грузияға қарағанда әлдеқайда көп. Бірақ ұқсас мәселелер жетерлік. Сондықтан біз үшін тәжірибе алмасу өте пайдалы. Грузия соңғы жылдары институционализация саласында елеулі жетістіктерге қол жеткізді. Көп жұмыс атқарылды. Екі елдің жер аумағы әртүрлі екені түсінікті. Мысалы, кәмелеттік жасқа толмағандардың саны біздің мемлекетте Грузияға қарағанда әлдеқайда көп. Бірақ ұқсас мәселелер жетерлік. Сондықтан біз үшін тәжірибе алмасу өте пайдалы. Өзбекстанда шағын ғана Шақшам деген қазақ ауылы бар. Тау бөктерле жатқан сол кенттің тұрғыны Дархан Хусанов өз үйін кәдімгі мұражайға айналдырған. Қарапайым радиомеханиктің қорында мыңға жоқ құнды жәдігер тұр. Ол бұл заттарды жарты ғасыр бойы жинапты. Бір қызығы, көне бұйымдардың басым бөлігі ауыл маңынан аршып алынған. Ашық аспан асты мұражайында тіпті 3-ші ғасырға тән қыш құмыралар бар. Қоғам қайраткерінің ендігі арманы бағзы замандардан сыр шертетін дүниелерді сақтайтын арнай мұражай салу. Көршілес елдегі тілшіміз Қанат Жүнісбек коллекционердің үйінде болып көне заттарды өз көзімен көріп қайтты. Негізгі бұлар 3-4 ғасырдағы мұралардың барлығы. Ашық аспан асты мұражайында қыш құмыралардан бастап мыстан жасалған бұйымдарға дейін бар. Қоладан құйылған ыдыстар мен көне заттардың бетіне салынған бедерлер және теңгедегі таңбалар жәдігерлердің қай заманға тиесілі екенін аңғартады. Тіпті көне заттардың кейбірі сақта өрінен қалған дейді коллекционер. Оны археологтар да дәлелдеп берген. Байдыле деген үйім, досымның үйін бүлдірмен сүріп атқанда сол 10-ші ғасырдағы шырақ табылды. Мен қайдан білейін? Болған археологтар шақырдық 92 жылы. Соны зерттеп берді. Мына құмыралардан адамның бас сүйектерімен бірге шықты. Себебі сақ дәуірінде адамдар өмірден озғаннан соң бірге ыдыстарына тамақ құйып қойған. О дүниеге барғанда тамақтанады деп. Өздерімен бірге қару жарақтары, тағы басқа нәрселерін бірге көмген. Қоғам қайраткерінің қолында мыңға жуық жәдігер бар. Бір қызығы, оның басым бөлігі осы шағын ғана Шақшам ауылының маңынан табылған. Сан ғасырлар бойы жер астында жатса да жәдігерлердің сыны кетпеген. Тағы бір құнды зат ол суағар құбыр жүйесі. Оны ауыл тұрғыны үйінің жертөлесінен қазып алыпты. Бұл бағзы заманда өмір сүрген халықтың тазалыққа жіті мән берген, яғни сол кездің өзінде өркениеттің дамығанын көрсетеді деп топшалап отыр ауылдағылар. Мен өзім пайымдадым, мынау не нәрсе екенін. Дәл біз үй салып, жетілі қазып жатқан жерлерімізде де бір уақыттарда ата-бабаларымыздан қалған ба, жоқ әлде кімдерден қалған, оны енді анық біле алмаймыз, тұжырымды айта алмаймын.
Демек, цивилизация болғанау, өркенет болғанау деген оймын, енді мен де өзімше қосыпты. Мұнау тәл қарасаңыз, бір су жүйесінің тірліктері ау деп ойлаттырмын. Данияр Құсанов жалпы бұл іске 9 жасынан құмартқан екен. Бала күнгі арманы мен ақыры 90-шы жылдары ауылды алғашқы музей ашыпты. Бертін келе ол жабылған соң өз үйін мұражайға айналдырған. Коллекционер әсіресе ұлттық қолөнер бұйымдарына ерекше мән береді. Атам қазақ қыз келіншектерінің таққан алқа бұйымдарына қарап жас ерекшелігін ажыратқан. Тіпті әйелінің қолында күмісі жоқ үйден ас ішпеген дейді ол. Қазақтың зергерлік әшекейлері, бұны мен сол жас кезімде әжелеріміздің шашында көрдім, шашпау дереді, шолпы, шолпы мен шашпаудың үлкен айырмашылығы бар. Шолпыны қыздар таққан, шашпау тұрмысқа шыққанда жұп болып жүрсін деп екеу болған ол шашпау. Негізі қолында сақинасы, білезігі жоқ адамдардың қолындағы тамақ харам деген. Күміс барлық микробтарды өлтіріп тұрады. Қоғам қайраткері бұдан бөлек шөптерден дәрі жасаумен де айналысады. Ол екеуі тау кезіп, емдік шөп жинайды. Атадан қанға сіңген қасиетті осылай дамытып жүр. Оның ендігі арманы ауылдан музей салу. Өйткені қолда бар құнды дүниелерді сақтайтын жер жоқ. Данияр Баққаралының 50 жыл бойы тірнектеп жиған бұйымдары жеке мұражай қорын толықтырып қана қоймай, бауырлас елдерге ортақ тарих пен ұлттық құндылықты дәріптеп, туризмді дамытуға негіз болмақ. Қанат Жүнісбек, Зафар Халилов, Өзбекстан, хабар 24. Биылғы жолдауда жүктелген негізгі міндет адам бойындағы қарым-қабілетті ашу, білім мен ғылымды дамытатын өрісі биік өрендер тәрбиелеу. Осыған орай экономика институтының ғалымдары ортақ ой-пікірін ортаға салды. Адам капиталы инновациялық идеялардың бастауы. Сананы жетілдіру ғылыми жетістіктерге жетелейді. Сондықтан оған баса мән бере отырып, өндіріс пен өнеркәсіпті өркендетуге болады. Алайда сандық технологияларды дамыту тек кәсіпорын немесе жекелеген ұйымдар деңгейінде қалып қоймауы тиіс. Ол ірі қалалардан тыс шалғайдағы елді мекендерді дамытуға жет. Атап айтсақ, адам капиталын дамыту бағдарламасы балабақшадан басталса дейді басқосуға қатысушылар. Мәселен, Алматыда бала бойындағы кәсіпкерлік қабілетті дамытуға бағытталған 7 технопарк ашу жоспарланып отыр. Послание президента. Болашақ жастар қолында. Кемел келешек қалыптастыру үшін біз әрине жастарымыздың білімді әрі қабілетті болуын ойлаймыз. Сондықтан Алматыда бизнес үйірмелер ашу көзделген. Олар қажет инфрақұрылыммен жабдықталады. Кәсіпкерлікке баулитын алғашқы үйірмені оқушылар сарайында ашу жоспарланып отыр. Оңтүстік Қазақстан облысында жер қойнауын дұрыс пайдаланбаған 12 компаниямен келісім шарт бұзылды. Ал су сақтау қоймасы мен карьерден шағыл тастасыған 19 мекеменің де жұмысы уақытша тоқтатылды. Бұдан бөлек табиғат қорғаушылар 100-ден аса заңсыздықты анықтап, оңай олжаға кенелмек болғандардың жолын кескен. Оларға 2,7 миллион теңге айыппұл салынды. Мамандар өңірдегі 69 компанияға тексеру жүргізген. Нәтижесінде олардың 43-і жер қойнауын пайдалану заңын өрескел бұзғандығы анықталды. Заңсыз жұмыс деген компания Компаниялардың әрқайсына ірі көлемде айыппұл салынған. Бұл өткен жылдың еншісіндегі оқиғалар, дейді облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының мамандары. Алдағы уақытта табиғат байлығын қорғау одан әрі күшейтілмек. Осы ретте жергілікті полиция, прокуратура және мемлекеттік органдармен бірлескен жол картасы жүзеге асырылмақ. Который распределяет функции карты управления. Табиғат берген жер анаға деген жанашырлықты біз ғана емес әрбір басқарма мекеме бірлесіп атқару керек. Сонда біз заңсыз жер қойнауын пайдаланушыларға қарсы тұра аламыз. Алдағы уақытта өзен су қоймалары аумағын жағалағандарға да шара көретін боламыз. Қарағандыда әскери лазарет ашылды. Енді мұнда солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақмола және Қарағанды облыстарындағы 91-де әскери бөлімнің сарбаздары ем алады. Орталық өңірлік қолбасшылығының жауынгерлері бұған дейін ішкі істер министрлігінің емдеу мекемесіне қаралып келген. Жаңа ғимараттың құрылысына мемлекет қазынасынан 14 миллион теңге бөлінген. Мұнда бір мезгілде 50 сарбазға дәрігерлік көмек көрсетіледі. Білікті мамандар жеткілікті, ал жыл соңына дейін заманауи медициналық қондырғылар алынбақ. Ол үшін 160 миллион теңге қаралған. Диагностика бойынша зерттеуге арналған оборудование, именно это УЗИ, флюорографический кабинет арнайы дайындалады, стоматологический кабинет до оборудования етіледі. И одан да ары қарай лабораторный құжаттар керек нәрселерін бәрі алынады. Осы шамасында 2018 жылдың ішінде. Әзірге айтарымыз осы. Спорт әлеміндегі соңғы жаңалықтармен әріптесім Аслан Қаженов таныстырады. Қайырлы кеш, Аслан. Қайырлы кеш, Марал. Рахмет. Армысыз көрермендер.
Қысқа олимпиада ойындарына қатысатын қазақстандық спортшылардың алғашқы легі биатлоншылар оңтүстік Кореяға барды. Олардың сапында ерлер құрамасында Максим Браун, Роман Еремин және Владислав Витенколар бар. Ал әйелдер құрамасы Алина Райкова, Галина Вишневская, Ольга Полторанина сынды спортшылардан құралған. Және дәл осы қыздардан сарапшылар биыл медаль күтіп отыр. Әуежайда сайыпқандарымызды ойынды ұйымдастырушылар мен қазақстандық жанкүйерлер қарсы алды. Бас жаттықтырушы Валерий Полховскийдің айтуынша команда мүшелерінің көңіл күйі жоғары. Олимпиада алдындағы соңғы кездесуді биатлоншылар Алматыдағы базада өткізген. Ал ертең Пхенчхан шаңғы жолындағы жаттығуларын бастайды. Я здесь первый раз, ребята, большинство уже были здесь. Спортшыларымыздың басым бөлігі бұл қалада болған. Олар олимпиада алдындағы апталыққа, Азия ойындарына қатысты. Сол себепті бұл жылдар қатысушыларға таныс. Әйелдер құрамасы 9 күні спринт жарыстарын бастайды. Ал 11 күні осы жарыс түріне ерлер командасы қатысады. Ал Шымкентте көркем гимнастикадан ел біріншілігі өтіп жатыр. Жарысқа қатысушылар арасында Алина Әдіханова, Селена Жұматаева сынды Азия чемпиондары да бар. Гимнастшылар екі жас ерекшелігі бойынша жекелей және топтық сында өнер көрсетеді. Дәл қазір әріптесім Нұрбек Байбосын көркем гимнастика спорт кешенінен тікелей қосылымға шыққалы тұр. Нұрбек, қайырлы күн. Арулар арасындағы бәсеке қалай өтіп жатыр? Ақтық ойындар қай кезге жоспарланған? Ассаламу алейкум, спорт сүйер ағайын, қайырлы күн, Аслан. Жалпы Шымкенттегі өтіп жатқан чемпионаттың бүгін екінші күні. Жарысқа қатысушылардың әуелгі мақсаты бұл ел чемпионы атану. Сондықтан да біздің өңірге әрбір облыстан, яғни 300-ге жуық спортшы келген. Барлығының мақсаттары бұл халықаралық сында топ жару. Яғни бұның ішінде халықаралық сында топ жарғандар да бар. Ал тұсауы басталған жастар арасындағы сайыс қазір ғана аяқталды. Ал мына сайыскер алда келеді деп әзірге айту қиын. Сондықтан да жалпы қазіргі таңда бұл бәсекеден сүрінбей өткендер алдағы уақытта қандай халықаралық сында топ жаратындығын біз мынау көркем гимнастикадан Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген спорт шебері әрі ұлттық құрама командасының бас бапкері Әлия Юсуповадан сұрап білсек деп отырмыз. Біздің қыздарымыз осы жарыстан кейін отбор болып жатыр. Өткені 2003 жылғы қыздарымыз чемпионат Азияға дайындалып болып жатыр. Содан кейін осы жарыстан кейін тағы да халықаралық турнирлер болады. Соған қыздар барып, ең 3-4 қыздарды есептен шығарып алып, осы 4 қыздарымыз Азия чемпионатына барады. Ел чемпионатының ақтық кезеңі ертең өтетін болады, Аслан. Ал біздің оңтүстік Қазақстан облысындағы көркем гимнастика мектебінде қазір таңда 400-ге жуық шәкірт білім алуда екендігінде айта өтейін. Аслан, мендегі әзірге ақпарат реті осылай, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, Нұрбек. Естеріңізге сала кетейік, бізбен Шымкенттен тікелей байланысқа шыққан меншікті тілшіміз Нұрбек Байбосын болды. Ал теннис жанкүйерлері асыға күтіп жүрген Дэвис кубогы ертең басталады. Байрақты бәсекені қабылдайтын әлемнің ірі 8 қаласының арасында Астанада бар. Жерлестеріміз бұл жолы швейцариялық құрамамен кездеседі. Осыған орай бүгін жеребе тарту рәсімі өтіп, негізгі қарсыластар анықталды. Яғни ең алғашқы болып жарыс алаңына қазақстандық Дмитрий Попко мен швейцариялық Генри Лаксенен шығады. Соңғысының өз құрамасындағы нөмірі бірінші теннисші екенін айта кеткен жөн. Ал біздің нөмірі бірінші спортшымыз Михаил Кукушкин қарсыластар сапындағы Адриан Бодрермен жолығады. Ал сенбі күні жұптық бәсекелер өтеді. Ол жерде Александр Недовесов пен Тимур Хабибулин жұбы, Адрия Хуслера және Лука Маргоролли жұбымен кездеседі. Қиын ойын болады деп ойлаймын. Себебі бұл әлем тобы. Әлем тобында оңай қарсыластар жоқ. Өздеріңіз білесіздер, ойыншылар өз отанына намысын бермей бар күштерін салады. Сондықтан біздің команда дайын деп ойлаймын, біздің команда өте жақсы дайындық өткізген, біздің командамыз мықты деп ойлаймын, біздің ойыншыларымыз денсаулықтары, көңілдері жақсы, бар күштерін біз салдық осы екі апта бойы дайындалуға. Сондықтан тек қана ұтуға тұрсамыз. Бүгінге бар спорт жаңалықтар осындай болды. Келесі кездескенше сау болыңыз.